Аңқау елге арамза молда. Жамбыл облысы әкімдігіне қарасты басқарма 300 теңгелік батарейканы 10 миллион теңгеге жуық қаржыға сатып алмақ болған. Бұл деректі аймақтағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің өкілдері анықтап отыр. Біреуінің құны 900 мың теңгеге тұрарлықтай, оның қандай құдіреті бар? Мерей Байет анықтап көрді. 10 дана қарапайым қуат батарейкасын 10 миллион теңгеге жуық қаржыға ала салмақ болған облыс әкімдігіне қарасты цифрлық технологиялар басқармасы. Мекеме мамандары мемлекеттік сатып алулар сайтына бір дана батарейканың құнын 900 мың теңгеден асады деген. Алайда бағаның шамадан тыс екенін байқаған бақылаушы орын жағаларын ұстаған. Солайша келісім болмай тұрып облыс әкімдігіне ескертіпті. Ал бұған жауапты мамандардың жауабы жай барақат екені тағы таң қалдырады. Тиісті орган мамандары компьютер цифрларды енгізуде қате кетті деп жауап берді. Жамбыл облысы әкімдігінің цифрлық технологиялар басқармасы тарапынан ол батарейкалар 901 мың теңгеден деп қойылған, алайда ол батарейкалар 300 теңгеден. Сәйкесінше бюджетке 9 миллион 14 мың теңге қайтарылды. Тексеріс жүру кезінде қалалық білім бөлімінде де қаржылық олқылық анықталған. Әкімдік мемлекеттік сатып алулар арқылы данасын 380 мың теңгеден 100 дана компьютер сатып алдырмақ болыпты. Дегенмен компьютердің әрқайсысы 220 мың теңге тұратын анықталған. Тараз қаласының білім бөлімі сәйкесінше қымбат қойған, негізсіз қымбат қойған. Аталған дерек анықталғаннан кейін біз ұсыныс хат жазып, сәйкесінше бюджетке 16 миллион теңгені кері қайтардық. Жалпы Жамбылда жыл басынан бері осындай бақылаулар арасында 1 миллиард теңгеден астам қаржы қазынаға қайтқан. Мерей Байет, Алматы телеарнасы, Тараз.